Assalamu alaikum. Bu Berekeli Şangırak bağdarlaması. Biz bugün Karaganda oblısı Janarka ауданына жол тарттык. Астау-астау етімен, саба-саба қымызымен танымал Janarka'nın жұртымен бірге таныс болайық. Берекеli Şangırakпен бірге болып, арнамызға уақтарыңыз ағай. Janarka ауданы 1928 жылы құрылған. 45 елді мекен, 12 әкімшілік орталық, 2 кенті бар бұл аудандағы халықтың 92% қазақтар. Етегін кеңге жайып, еңбекке арқа сүйеген Janarka'nın табиғаты тамаша, жайылымы кең, жусаны мол, малы көп, жаны қонақжай. Салтын сақтаған, дәстүрін дәріптеген бұл өлкеге сапарымыздың сәтті боларына сендік. Есімі елге мәлім отбасылармен де танысқымыз келді. Алғашқы қадамымыз шаңырағына шариғат сіңдіріп, тал бесігін тәрбиемен түзеген елге елеулі Ералиевтер отбасынан басталды. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Қалайсыздар? Аллаға шүкір. Құрақбай көргеннің үйі осы ма? Ә, дәл таптыңыздар осы. Біз анау алыстан атарылып әдейі Janarka'ға келіп тұрмыз, осы Құрақбай көрген жанұясымен танысайық деп. Мүмкіндік болса кіріңіздер, үйде. Үйде ме? Кіріңіздер. Ә, бәрекелді. Ассаламу алейкум. Уа, алейкум ассалам. Қалайсыз, Құрақбай көке? Алхамдулиллаһ, шүкір. Мен Қажымұқан деген ініңіз болам. Асыларына телеарнасында Берекелі Шаңырақ деген бағдарлама бар. Сол сіздерді үлгілі отбасы деп естіп, алыстан атарылтып жеттік. Қысқасын айтқанда, құдай қонақпыз енді. Құдай қонақ болсаңдар дос. Жоқ орындар. Ә, бәрекелді, рахмет. Денсаулықтарыңыз. Алхамдулиллаһ. Іші бәрі жақсы ма? Амашылық. Жұмыстарыңыз жүріп жатыр ма? Жұмыстарымыз жүріп жатыр. Табысымыз аман, өздерің шаруалары. Шүкір Аллаға, аман есен. Қош келдіңіздер. Бәрекелді. Ва алейкум ассалам. О, бәрекелді. Немереңіз бе? Жоқ, ең кенже ұлымыз. О, бәрекелді. Аллаға шүкір. Сөзіңіз барда 8-ші сыныпта оқиды. Инновациялық школада, мектепте. Өзіңізге ұқсап қалды. Алхамдулиллах. Қазір өз құдай қонақ деген бар ма қазір? Құдай қонақ деген бар ғой. Қазір ата бабамыздың келе жатқан құдай қонақ. Бізге бір қалада тұрған соң бір азайып қалған. Енді қаланың біз салт дәстүрі қазіргі мынау ол заман орнында ғой. Бұл адам баласы ғой өзгеретін өзіміз. Енді бұрынғыдан бұрынғы ерте заманға қарағанда қазір біздің бала кезімізге қарағанда қазір көп жерлерде олай емес. Қазір жаңағы танымаушылық бар, бір бірін қатты бұрынғыда етене жақындаспағаннан кейін адам бір бірін. Енді құдай қонақ мысалы әкелеріміз қайғы өткен көлденеңді көк атына босқа жібермеген ғой. Қазан көтеріп, етін асып, қымызын беріп барын, сый сияпатын жасаған. Осы Janarka'да қалың қазақ дәстүріне мықты. Дәстүрге мықты бізде Аллаға. Салтты ұстанады. Енді ешқандай жермен, бір жерді бір жермен салыстыруға болмайды. Әр елдің өзі салты бар, дәстүрі бар деген сияқты. Бәрі бір дәстүр, бірақ жаңағы сый сияпат біздің қазақта ешқашан үзілмеген ғой. Сый сияпат, үлкен сыйлау, алыстан келген балаға қариялар құрметтеп орын берген дейді енді қазағымыз. Алты жасар болды. Алты жасар болды. Алты жасар болды. Орман тұрып сәлем береді деген сияқты. Қош келдіңдер. Бәрекелді. Рахмет. Енді Құрақбай көке, шаңырағыңызбен біз ғана емес, бар Қазақстан таныссын. Өзіңіздің бір үлгілі отбасыңызбен таныстырып қойсаңыз. Рахмет. Енді айтсам, жұбайым Айман. Одан кейінгі күйеу бала Ержан. Одан кейінгі күйеу бала Олжас, одан кейінгі ұлымыз Дархан, күйеу баламыз Әсет, қызымыз Айнұр,
Таа қызымыз Мерберт, таа қызымыз Ғазиза. Келініміз Айзада. Енді Астанада бір үлкен ұлымыз бар. Жезқазғанда бір үлкен ұлымыз олар жұмыс себепті оғаннан келе алмай қалды. Немерелеріміз ол жақта да, Аллаға шүкір. Жалпы қанша бала шаға немере? 4 ұл, 3 қызымыз бар. 19 немереміз бар. Аллаға шүкір. Шөбере күтіп отырсыңдар. Шөбере Алла қаласа, шөбере де Алла қаласа болады. Бұл кісі жаңағы менің балзым, жолдасы келін. Күзеда. Енді жалпы шаңырағыңыз қандай бір табыспен күн кешіп жатыр? Өзіңіз қайда жұмыс істейсіз? Мен өзім темір жолдамын. Балдар әрқайсысының өздерінің мамандықтары бар, жеке кәсіптері бар. Аллаға шүкір. Алланың берген рыздығының арқасында осындай жақсылыққа жетіп жатырмыз. Аллаға шүкір. Біз енді оңтүстік өңірінде көп жүреміз. Шындап келгенде дастарханға отыра салып шай береді, бірінші нанын ұсынады, әбден тойдырып алып артынан ас ауқатын әкеледі. Енді осы жаңарқаның өзінің дәстүрі ме? Бірінші үлкен ас беру. Біз дәстүр бірден ас беру. Ас, қымыз. Сіздердің бала кездеріңізден көрген тәрбие осындай ғой. Тәрбиеміз осы. Бірінші тамақ әкелдік, үлкен ас, қымызы мен сусыны мен. Жалпы осы отбасы құрудағы ең алғашқы ердің қадамдар қандай болу керек? Мысалы, бір жас бойдағы інілеріңіз көп қой енді. Осындай бір берекелі отбасыға жету үшін қандай қадамдарға барған дұрыс? Ең бірінші қадам адамның бір бірімен сыйластығы деп ойлаймыз. Сол сыйластықтан үлгіден бәрі әрі қарай балалар, немерелер, күйеу балалар бәрі содан үлгі алады деп ойлаймын. Одан кейінгісі сол еңбек. Еңбектің арқасында осы Алланың қалауымен осындай нәтижеге жетіп отырмыз. Аллаға шүкір. Балалардың бәрі әрқайсының өздерінің жоғары білімдері бар, мамандықтары бар, жеке кәсіптері бар. Аллаға шүкір. Олар баланы жасынан танып жатады ғой біздің қазақта. Сіз осы шаңырақтан болашақта бір қандай кәсіпкерлер ма, бір депутаттар шығуы мүмкін бе, әкім болып кетуі мүмкін бе, кімдер шыққанын елестетесіз бір өзіңіздің арманыңызда? Енді арманды қазір енді осы балалардың бәрі енді қызметте жаңа жеке кәсіптері бар. Енді әрі қарай Алланың қалауы болады да енді. Енді бір кіші ұлымыз бар. Ол бұрынғы түрік лицейінде жазғанда қазір инновациялық мектеп болып аталады. Сонда 8-ші сыныпта оқиды. Алла қаласа солардан сосын тағы бір немереміз бар. Ол 7-ші класта. Сол жаңа лицейде. Солардан Алла қаласа ең бір солардан деп отырмыз. Жақсы мамандық, жақсы негесі болады. Қалғандары алдыңғы арба қайда жүрсе, ең бастысы алдыңғы дөңгеретті жақсылығыңызды ұстап алдыңыз ба? Разы болсын. Жанұяны биік қоясыз ба өзіңіз? Жұмысты алып қоясыз ба? Ең бірінші әрине жанұя. Жанұя бәрі орнында болса, денсаулық болып, ымыра бірлік болып, бір бірімізді сыйлап жатсақ әрине жұмыста жүреді, басқа да жүреді. Яғни жұмыста беделді болу үшін бірінші үйдегі абырой түсу керек. Бірінші үйдегі бір бірімізді сыйластық. Бала шаға мен соған үлгі болып, сол үлгіден кейін Алла қаласа бәрі бірінен бірі көріп сондай табысқа қазаққа берген бір жақсы Алла тағаланың нығметі мынау әйелдер ердің разылығын аңсайды ғой. Жалпы сіздің жарыңызға деген разылығыңыз қандай? Разылығым. Айман апа, енді сізден сұрайықшы. Жалпы осы келін түсіріп жатырсыз, бала шағаңыз өсіп өнді деп жатыр Аллаға шүкір. Бірақ енді бұл кісілер әлде де мейірімге, әлде де бір тәрбиеге мұқтаж ғой. Сіздің пікіріңізде үйдегі ер азаматтың орны қандай болу керек? Ер азаматтың орны ерекше болу керек деп есептейміз. Бірінші орында ер азамат тұрады деп есептеймін. Екеуміз ымыра бірлік болса, татулық болса, имандылық болса, бәрі сол ортада береке бірлік болады деп ойлаймын. Сол біріміздің тату тәттілігімізден, бірімізді түсініп, біріміздің
imanlığımızdan osunda dərəcəyə yetib oturmuş bəylərimiz. Allah'a şükür rizamız. Allah köp rizasımızı bilirmiş. Allah berib atır inşallah. Ortamız arkasından osunda imanlıq qutulub berekelilik bol jatıb esepkimiz. Osunda barlıq Osmanlı elini ortasında çoxsu olsun esepkimiz. Oğlumuzda köy balamız oğlumuzda kelinimizi kızımıza esepkimiz. Köy balamız barlıq imanlıq yolunda birbirine altan layık qosıp atır. Allah'a şükürlük rizamız. Yani osu otbasının berekesi kalıptası üçün ol imanlı olsa, kelin imanlı olsa artık işin nerse kereği mi? Olan artık işin kereği yoktu biz ettiğimiz. Özünüz tek iş arası mı bu tırlıklarınız mı? İş arası birinci orada yekişen işkini kasıp oranımız var. Aytadığı kazıgı yeni adal engbek sağda deyip. Şamalı şağın sağda otalımız var. Sonunda adam büyüren kasımı jasap jatırmız. Suratlı. Osta jada yetip jatırmız. Sağda oranımız ben biz tanıstıra alasız mı? Tanıstıra alam. Allah kalası. Allah kalası. Ayman degen atınızda bir erekşe adem ekin. O köbinese sıngar kişilerge koyuladı o endi. Siz özünüz mü sıngarınız mı? Men sıngarda şolpan. Bereket. Ayman şolpan. Ayman şolpanmız. Şolpan kez Astana'da sınar. Özünüz de köp balalı otbasından çıktınız mı? Ben köp balalı otbasından çıkardım. 9 ağayındı mı? En gün ağımız Çarık'a tırdı. Ekinşi apam Astana'da tırdı. Bir ağam Almat'ta tırdı. Bir ağam Astana'da tırdı. Bir apam var. O Karagant'ta tırdı. Yani sınarım Astana'da tırdı. Benim gibi tetiğinim var. Bek Samet деген ол жаңарқада тұрады. Одан бір інім бар. Ол астына отырады. Яғни өздеріңізде осы жердің тумасысыздар. Өзіміз жаңарқалықпыз. Жаңарқан тумасымыз. Енді кейбір келіндерге алыс жерге ұзатылғанда бір барған жердің дәстүрін сіңіріп үлгермей жатып, бір түсініспеушіліктер орнап жатады ғой. Енді бір өз жеріңізге тұрмысқа шыққан оңай ма негізі? Әрине өз білген жерге шыққан жақсы ғой. Енді әйел адам күн қазгері қайда шықсақ та сол жақтың заңына көне береміз ғой. Бірақ алысқа кеткен неміз жоқ, өзіміздің ауылдың ортасына кеткенбіз. Қыздарым да жақынға алысқа кеткен жоқ, ұлдарым да маңайымыздан, өз маңайымыздан алған. Ешқандай нені көрген жоқпыз. Қиындық көрген жоқпыз. Енді кейбір отбасыларда орнап жататын жағдайлар енді келін мен ененің ортасындағы түсініспеушілік қой. Siz kelinlerinizge kalay tarbiye verirsiniz? Kalay jakhındatı olası özünüz? Kelinimde özümün kızımda görüm. Sonra kayda verdim beni, taksi vermeyeceğim. Ben kere böyle. Kev adamda ılımda görüm. Yani az jaktan bilmeyin, bir jaktan da özümün jaksı görüntü seyaktım. Birimizin katı sayısını seyaktımız. Ben kelinde, kelin demeyim, kız demeyim. Kızlar bargan yerimde pastayı batıp suday sınıp, kudağı öte mağın riza aşkına aytıp atat. Ай кесіп көрген жоқпыз. Қазір өмірде неше жыл болып жатыр ғой. Бірақ та үлкен құдағыларым болса, үлкенім болса, апам балам, кішкентай болса сіңлім балам. Ешқандай ренжісіп, мына қысқа өмірде бірімен сөзге кесіп көрген жоқпыз. Өте тату тәтті, өте қатты сыйласамыз. Рахмет, мына қымыздарыңызға терлеп отырмыз енді. Майданымызды. Сіздердің әсерлі әңгімелеріңіз одан да дәмді кетіп жатыр, Алла разы болсын. Енді бұл жаңағы Мақсат ағамызға бір сұрақ қояйық енді. Балдызым деп айтып қалдыңыз ғой. Сырт көзден көрекші бір отбасыларыңызды. Мақсат аға, сіздің пікіріңізде осы Құрақбай көке мен Айман анамыздың татулығы қандай, бала шағасының бір бірімен бауырмалдығы қандай? Жаңа Құрекен айтып отыр ғой, балдызым деп. Бұл Айман апамыздың үйлері біздің үлкен үйіміз болып есептеледі. Негізгі үлкен шаңырағымыз үлкен үй деп айтып кеткен. Әзір бізде сондай бір үрдіс қалыптасқан үлкен үй, сол үлкен үйдің бар шаруа шешілгенде де үлкен үймен ақылдасу керек болса үлкен үймен болатын. Енді Алланың жарылқасын шешеміз орын үйлік болғаннан кейін үлкен шешеміз. Енді осы жерде қазір үлкен ағамыз Мұхамеджан ағамыз бар, сосын осы Айман апам бар. Енді Мұхамеджан ағамыз жол көрсетіп неткенмен, негізі әйел адам көп нәрседе
көп нәрсені іш қысып болып атады. Қыз тілеулес дейді ғой. Қыз тілеулес дейді. Өзі не болса да қыз жақын ғой. Сондықтан осы Айман апамыз, тәтеміз, үлкен шешеміз қайтыс болғаннан кейін осы Айман апамызды сол кісінің орнында деп есептеп, көп нәрсемізде ақылдасып, шешім қабылдады осы кісілермен. Бізге жөн жолымызды көрсетіп, жөн жолымызды. Енді өзің айтпақшы жаңағы қанша үлкен болып кетіп жатсақ та үлкен болғаннан кейін үлкенге арқа сүйей бересің ғой. Сондықтан біз сол кенелдеуден сол үлкенге біреуге арқа сүйеген. Өйткені ақырғы шешім сол кісілер айтып отырса әйтеуір шатаспайсың, адаспайсың деген сияқты көп нәрселерде өмір болғаннан кейін өйткені көп нәрселерде шешім қабылдау керек. Бір енді қысқасын айтқанда осы кезде мен апамыздан көп үлгі аламыз. Бұл кісілердің енді семьясы үлкен болғаннан кейін бала шағасына, күйеу балаларына көрсетіп жатқан тәлім тәрбиелерінен үлгі аламыз. Өйткені өзіміз де бала өсіріп отырық. Аллаға шүкір балаларымыз енді аяқтанып жатыр. Біз енді өмірлік тәжірибе аз болған соң осы кісілердің тәжірибесін алып соны біз қолданып жатырмыз. Аллаға шүкір. Алла разы болсын. Біздің тілмен әпке деп сөйлей берейік Меруерт әпке. Жалпы жеңгелеріңіз ба, келіндеріңіз ба? Жалпы осы әулеттің келіндері мен қыздардың ара қатынасы қандай? Аллаға шүкір, осы жеңгелерімізге және келіндерімізге ешқандай шағымымыз жоқ. Әрине қыз деген жат жұрттық қой, бірақ та енді өзіміз басқа жақта болсақ та осы үйдегі келініміз Айзадаға Алла разы болсын. Енді үлкен жеңгелеріміз біреу Жезқазғанда, біреу Астанада. Сондықтан қазір енді әке шешемізге қолғанат боп осы үлкен қара шаңырақтың қарап отқанымыз осы кім Айзада, біздің кіші інім Дарханның әйелі. Сол енді біз қайда болсақ та анамызбен, әкемізбен жүрегіміз, тілегіміз бәрі бір ғой. Солар қайда болсақ солардың амандығын тілеп отырамыз. Енді біз үлкен енді жеті бала дегенді бір көп балалы отбасы деп өзіміз санаймыз. Әке шешемізге Алла разы болсын, осындай жеті ағайынды қып бізді осы өмірге әкеліп, және осы жеті ағайын болсақ та бәріміз қандай да бір мейрамдар, тойлар болған кезде абыр-сабыр болып қаламыз. Аллаға шүкір, бала шағамыз да аз емес. Енді осының барлығы осында жетістікке жеткеніміз әке шешеміздің арқасы деп ойлаймыз. Жүрегіне иман ұялаған баланың жүрісі түзеліп, ырысы артады. Бұлақтың көзін ашып, арнасын тазаласа, қараған адамның құмары да, ішкен адамның шөлі де қанары анық. Сондықтан немерелерім білімге құштар болып өссе дейді Айман анамыз. Дүкеніңіз осы көшенің бойында ма? Осы көшенің бойында. Осы көшеде 54 дүкен бар. 154 дүкен бар ма? Бәрекелді. Бәрінің саудасы әлхамда жақсы. Бауырымның дүкені бар, екі қызымның дүкені бар. Ә, бәрекелді. Сауданың бәрі жақсы. Өзіңіз не заттар сатасыз? Өзім көбіне әйелдердің жарық киімдерін сатамын. Ә, бәрекелді. Халыққа ыңғайлы арзан бағамен сатамыз. Тиімді баға. Ол 154-нің саудасы жүріп жатса, берекелі көше болды ғой. Берекелі көше, өте берекелі көше. Мына магазин ме? Мына магазин менің магазин. Есімінің Нұр деп аталуына не себеп болды? Бір немереңіздің аты Нұрдан басталады ма? Жоқ, Алла нұр болсын деп Нұр деп қойғанбыз ғой атын. Тамаша екен. Өз дүкеннің іші кең болғаны дұрыс қой, кішкене халықтың арылып емін-еркін жүруіне. Бұл жерде өздеріңіз отырасыздар ма? Өзіміз отырамыз. Кәдімгі үй ішінің адамдары отырады ғой? Иә, өзім бір сатушым бар. Өзіміз отырамыз. Енді анау пайғамбарымыз салам бір хадисінде айтады ғой, сауданың 10 берекенің бірі 9-ы саудада. Саудада деп, иә. Жалпы сіздердің үйлеріңізге бір саудадан береке келіп жатқан қалай білінеді? Сауданың берекесін беретіні осы сауданың күн көріп отырмыз. Бұл сауданы алып келеміз, шамалы қосамыз, соны Алла тағала берекесін беріп тастаған. Осы отыр, сол кірісіміз жақсы кіріп отырады. Осы мен бала шағамызды бәрін асылап, Алла тағала берекесін беріп тастады деп айталамын. Кез келген қыз келіншекке, кез келген таңдау табылады? Табылады, барлық табылады. Қай жақтан әкелесіздер? Халықтың сұранысымен алып келеміз біз. Халықтың әкелесі ол. Мен көбінесе Қырғызстаннан алып келемін, Алматыдан алып келеміз, өзіміздің өндірісімізді сатамыз. Бізге
ең тиімді, ең арзан нәрсе қайда бар, соны халықтың сұранысы бойынша алып келеміз. Халық сұранып отса, сұраныс көп деген сөз ғой енді. Сұраныс бар. Әрекелді, енді біздікі кішкене осы шаңырақтың берекесі неде екенін, саудада ма, басқада ма деген сұраққа жауап іздеп қой енді. Алла разы болсын. Істеріңізге береке берсін. Әмин. Тек осы жаңа тірліктеріңізден сауап, мынандай жерден табыс көре беріңіз. Әмин. Рахмет. Ерінбей еңбек еткенге терлемей табыс табатын күн туары анық. Ералиевтер жанұясының берекесін көзбен көріп санамызға түйдік. Ендеше жаңарқаның бұл дүкеніне, нақтырақ айтсақ нұр дүкеніне Алланың нұры жаусын деп тіледік. Қазақтың әр шаңырағы берекелі болсын, отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.